Ақтауда мүгедек жандарға арнайы такси қызметі де бастады. Әлеуметтік көлікті алуға жергілікті бюджеттен 4 миллион теңгеден астам қаржы жұмсалған. 7 орынды көлік жарымжан жолаушыларды діттеген жеріне жеткізіп салады. Бірақ ол үшін көлікке тапсырыс алдын ала берілу керек. Сонда жолаушы таксимен 20 келіге дейінгі жүгін тасып алуға мүмкіндік болады. Ақтауда бірнеше жылдан бері арбаға таңылған мүгедектер үшін арнайы такси қызметі бар. Ал өзге санаттағы жарымжан жандарға бұл қызмет түрі тиесілі емес еді. Нағрипатулла Әлдекенов ем-домын алып болып жайлы көлікті күтіп тұр. Бұған дейін Зағипжан керек жеріне автобуспен қатынайтын. Инвалидов обслуживает, к нам пришло. Бұл такси менің тауқыметімді жеңілдетті. Қалаған жеріме ыңғайлы көлікпен тез жетіп аламын. Біздей жандарға мемлекеттің қамқорлықпен қарағаны қуантады. Бұл жеңілдіктерге алғысымды айтамын. Тегін таксиді бірінші және екінші топтағы мүгедектер пайдалана алады. Мұндай жандарға көлікке мініп түсу қиынның қиыны. Сондықтан да оларға жақындарының бірі көмектесіп жүруі қажет. Қазір шаһардағы 54 мүмкіндігі шектеулі азаматтың ғана көмекшісі бар. Инвалид таксидің қызметі бір күн бұрын тапсырыс алынады. Өтініш алынады мүгедектерден, содан кейін олардың баратын жеріне маршрут жасалынып, сол бойынша апарылып тұрады. Кешеден бері біздер анау облыстық соқырлар қоғамына адамдар тасып атырмыз. Жаңа қызметтері Ақтауда ғана емес, Маңғыстау облысының барлық аудандарында ашылды. Ал шалғайдағы ауылдарға 6 бірдей әлеуметтік көмек жеткізілді. Гүлмира Әбішева, Саламат Бекбаев, Ақтаудан.